Армыстар құрметті көрермен еферде сауда алаң студияда мен диас оразов қазақстанның басты қорынарығының индикаторы кassе индексі жарты пайызға жоғарылады индекс қоржындағы 8 акцияның алтауы жасыл сызықта саудаланды ал қалған кигок компаниясы Қазақ қазақтелекомның қарапайым акциялары бір пайызға жуық деді. өсу үшін – акциялар бастады компаниясының бір акциясының құны 2,71 бүтін жүзден жетпіс бір қымбаттап 2388 құрады бүгін қаржы нарығының ставкалары түрлі бағыттағы бұлда. мемлекеттік құнды қағаздармен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы бір базистік пунктке жоғарылап 84 бүтін оннан пайызды құрады ал бір күндік доллар своптары 7 базистік пунктке төмендеп жылдық ставкасы жеті бүтін оннан тоғыз пайызға тең болды валюта нарығында биржалық сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы алпыс тиынға төмендеп үш жүз жетпіс сегіз теңге тиынға теңесті осы аптада нарық қатысушылары әлем экономикасының өсуіне кедергі келтіретін ұзақ мерзімді қақтығысқа нүкте қойылатын сәт ақш пен қытай арасындағы сауда келісіміне қол қойылады деп күтуде бренд маркалы мұнай бағасы барреліне 65 доллар деңгейінде саудаланды. жұма күні мұнай бағасының тұрақтылығына жағымды әсер фактор бейкер хьюкс компаниясының өз есеп беруі болды компанияның берген мәліметі бойынша ағыштағы мұнай қондырғылары саны 670 мыңнан дейін қысқарған сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз жетпіс сегіз теңге он екі тиын сауда көлемі тоқсан үш миллион долларға теңесті ресей валютасының бағамы төрт тиынға қымбаттап алты теңге жиырма тиынға тең болды өткен аптада теңгенің евроға қатысты айтарлықтай нығаюы болса бүгін кішігірім түзетулер болды евро бағамы сауда нішесінде бір теңге елу екі тиынға жоғарылап төрт жүз жиырма бір теңге отыз екі тиынға тұрақтады бір биржалық бағамы 42 теңге артып 54 теңге 79 теңге тең болды. Сіздермен эфирде болған Саудалаң бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.